Коронавирус әлем халқын үрелендіріп тұр. Дерт ақш, оңтүстік Корея мен Жапонияға да жетіпті. Қазақстан да шекарасында бақылауды күшейтті. Қытайда жұқтырғандар 600-ге таяп, қаза болғандар саны 20-дан асып кетті. 13 қаласында карантин. Көршел еріксіз апта ішінде арпалысып, арнайы аурухана салдыртып жатыр. Осыған орай Денсаулық сақтау министрлігі әзірге Қытайға бармауға кеңес береді. Сақтанғанды сақтайды. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Қазақстанға жаңа экономикалық бағыт, жаңа бірыңғай бағдарламалық құжат қажет. Ел президенті үкіметтің кеңейтілген отырысын өткізді. Жемістерді 12 ай сапалы сақтайды. Еңбекшіқазақ ауданында Алма Мастер филд қоймасы ашылды. Өткенге есеп, болашақ табыс кепілі. Аудан қала әкімдерінің есептік қорытынды кездесулері басталды. Бастау уақытылы әрі толық қаржыландырылсын. Президент бизнес жобаларды барынша қолдауға тапсырма берді. Атаулы әлеуметтік көмектен тұрақты жұмысты тиімді санайды. Талдықорғанда табыс тауып, кедейлік шегінен шыққандар бар. Open Талдықорған облыс орталығында жаңа сервистік әкімдік ашылды. Ұлт ұлығын паш етер тарихи тағылымдық қадам. Елордада Абайдың 175 жылдық мерейтойының салтанатты ашылуы өтті. Ешкімге сөгіс бермеді, бірақ кемшіліктерді түзетуге мүмкіндік беремін деп ескертті. Аптада ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысын өткізді. 2019 жылдың әлеуметтік экономикалық даму қорытындысын шығарды. Премьер-министр Асқар Мамин есеп берді. Ақпарынша экономикалық өсім 4,5%. Негізгі салаларда өсім бар. Әйтсе де Қазақстанға жаңа экономикалық бағыт, жаңа реформа қажет. Ахвалды саралаған президент осылай деп пайымдады. Тұжырымдауынша, бұрынғы реформалар қарқыны баяулаған, мойындау керек деді. Тиісінше проблемаларды нақты анықтап, шешуге шақырды. 15 мамырға дейін үкіметке бірыңғай бағдарламалық құжат әзірлеуді тапсырды. Мақсаттары айқын, формасы ықшам, мазмұны терең болуын талап етті. Қысқа нұсқа жаңа құжат, экономикалық жаңа өсім, жаңа сапа қамтамасыз етуі шарт. Еңбек нарығы да тұрақты. Жұмыссыздық деңгейі 4,8% құрады. 423 мыңнан астам жаңа жұмыс орындары құрылды. Оның ішінде 280 мыңға жуық тұрақты жұмыс орындары. Сыртқы сауда айналымы 97 миллиард долларына дейін өсті. Оның ішінде экспорт 60 миллиард доллар, импорт 37 миллиард доллар құрады. Енді осы жылда не істеледі? Үкіметтің үкілеген жоспары көп. Биыл 150 мың отбасы үйлі болып, 1,2 миллион тұрғынның үйіне газ тартылады. Ауыл ел бесік жобасы аясында 190 ауылды мекеннің инфрақұрылымы түзеледі. 1,2 триллион теңгеге 2026 жылға дейін 19 заманауи медициналық орталық ашылады. Онымен қоса жаңадан 200 мектеп пен 44 студенттерге арналған жатақхана салынбақ. 2020 жылы экономиканың әр саласында 430 мың жаңа жұмыс орны ашылып, жұмыспен қамтылу деңгейі 8,3 миллион адамға дейін жетпек. Дегенмен, шетелдік және жергілікті жұмыскерлерге жалақылар төлеу жөнінде теңсіздікке жол бермеу керек, бұл анық мәселе. Бірақ осы жұмыстың нәтижесі қандай? Нәтижелер бар ма, жоқ па қазір? Яғни былтырғы жылы 49 мыңға жуық шетелдік азаматтар мына қазақстандық кәсіпорындарға тартылса, біз оны 29 мыңға дейін төмендеттік. Қазір барлық мына шетелдік азаматтар бар кәсіпорындарға айтып жатырмыз, егер сіздер шетелден азаматтарды жұмысқа тартатын болсаңыздар, ең кем дегенде 2-3 жылдың ішінде солардың орнына жұмыс істейтін қазақстандықтарды дайындауыңыз керек деп. Үкімет басшысы өткен жылы дамуы қарқынды болған аймақтарды атады. Соның бірі Шығыс Қазақстан облысы. Семейде өтетін Абай Құнанбайұлының мерейтойы аясында ысырапшылдыққа жол бермеуді президент тағы айтты. Ысырапшылдыққа жол бермеу керек. Той деген тойлау үшін емес қой, толғау үшін керек бәрімізге. Сондықтан аккуратнее надо этими мероприятиями. Не надо слишком много концертов организовывать, привлекать зарубежных артистов, даже
при помощи спонсорских средств. Мне кажется, нужно в деловом ключе. Алматы облысының ішкі жалпы өнімі 3 триллион тенгеден асты. Бұл 2019 жылдағы жетісулықтар жетістігі. 48 мың жаңа жұмыс орны құрылды, оның 31 мыңы тұрақты. Мемлекеттік бюджетке 509 миллиард тенге кіріс кірген, 226 миллиард тенгесі облыстың таза өзгірісі. Енді Алматы облысы ауыл шаруашылық өнімдерінің жалпы ауқымын 1 триллион тенгеге жеткізбек. Біз үнемі қант қызылшасы, жүгері, картоп пен алма бағысында шаруашылықтардың дамуына баса көңіл бөлеміз. Еңбек нәтижелі. Биыл ауыл шаруашылық өнімдерінің ішкі жалпы өнімімен қайта өндірілген өнім экспортын 1 триллион теңгеге дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Өңір бюджеттен жыл сайын құрылыс пен жолды жөндеуге 35 миллиард теңге бөліп отыр. Тұрғындардың 91% орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Әзірше ауыл аймақтардың 30%-на ғана газ тартылған, ал осы жылы оның үлесі 56%-ға дейін жетеді. Үкімет көмегімен біз Алматы Талдықорған газ магистралін аяқтадық. Текелі қаласына дейін газ құбыры тартылды. Үштөбе, Сәрезек, Бақанас, Агрестар салынды. Биыл ауылішілік құбырларды жүргізуді бастаймыз. Жалпы инвестиция көлемі 39,4 миллиард тенген құрады. Оның 32,8-і жеке меншіктікі. Яғни бюджеттің 1 тенгесіне жеке инвестордың 4 тенгесі тартылды. Баяндамалардан кейін сөз алған мемлекет басшысы Қазақстан экономикасына реформаға жетекенін айтты. Сөйтіп, президент әкімшілігі жанынан әлеуметтік экономикалық реформаларды талдау мониторинг орталығын құруды тапсырды. Ұзақ мерзімге қымбат көлік сатып алу, жиһаз кіргізу, форумдар өткізу шығыстарына мораторий жариялады. Ысырапшылдыққа жол бермеу керек. Шығыстар орынды болу қажет. Бөлінген қаражат елдің мүддесіне қызмет ету керек. Жоғары жақтан кеткен салғырттықтың салдарын қарапайым халық тартады. Ол азық түліктің сапасыздығынан бастап, жедел сатылардың жарамсыздығы, аттракциондардағы қауіпсіздік шараларының сақталмауына дейін жалғасады. Осындай тұрмыстық мәселелерді ескере отыра, президент қалалық жолаушылар тасымалы саласын тәртіпке келтіруге 2 ай мерзім берді. Өзіне желтоқсанда БК ұшақ апатынан зардап шеккендерден әлде хат түсіп жатқанын айтты. Жақында елімізде әуе апаты болғанын барлығы біледі. Маған осыған байланысты зардап шеккендерден әлі де хаттар түсіп жатыр. Айтуларынша олар әлі ақшалай өтемақыны ала алмай жатқан көрінеді. Скляр Мырзаға аман қалған, бірақ зардап шегіп, жұмысқа жарамсыз болып қалған адамдардың да жағдайын ескеріп, бұл бағытта шаруаларды жедел шешуді тапсырамын. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев денсаулық министріне міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енгізуде бірде-бір азамат медициналық қызмет аясынан тыс қалмау керектігін қатаң ескертті. Білім саласындағы қордаланған мәселелерге тағы тоқталды. Мамандардың жасы ұлғайған сайын, олардың орнын басатын лайықты мұғалімдер жетіспей жатыр. 330 мың мұғалімнің 27% зейнет жасына жақындаған және жеткен азаматтар. Мұғалімдерді даярлайтын жоғары оқу орындарында көбінесе үлгерімі нашар түлектер барады. Бізге жаңа талаптарға сай мұғалімдер даярлайтын жоғары оқу орындары қажет. Диплом сатып, жоғары білімнің беделін түсіретін жекеменшік оқу орындарынан бір жола құтылу керек. Үкіметке жылдың ортасына дейін зейнетақы қорын пайдалануда нақты реформаны айқындауды тапсырды. Экономикалық сектордан халық тұтынатын тауарларға дейін сөз болған кеңейтілген кеңесте министрлер мен әкімдер сөгіс алған жоқ. Бұл оларға жұмыс істеуге берілген мүмкіндік, деді президент. Бізде ауқымды міндеттер тұр. Бұл экономиканы дамытудың жаңа жолдарын табу, халықтың әл-ауқатын арттыру, мемлекетіміздің әлеуетін толық пайдалану. Мұның бәрін жүйелі түрде және халық алдындағы жауапкершілікті толық сезіне отырып шешуіміз қажет. Президент сөгіс жариялау нәтижелі жұмысқа жеткізбейтіндігін ескерте отырып, әр салаға нақты тапсырмалар берді. Олар көктемге дейін орындалуы тиіс. Олай болмаған жағдайда жауаптылар жұмыстан кетеді. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Жетісу телеарнасы, Нұр-Сұлтан.
Агроөнеркәсіп кешеніне тиесілі субсидия құдды сынаптай. Президент жауаптыларды сынады. Соңғы 5 жылда тәртібі 47 мәрте өзгеріпті. Сомасы 2 триллион тенгеден асқан. Мемлекетті қолдау шаралары тұрақсыз. Шикізат өзімізде өңделмей, өзгелерге кетіп жатыр. Министрлік өңдеу ісін ілгерлете алмай отыр. Мемлекет басшысы нақты шешімдермен ұсыныстар талап етті. Бұл тұрғыда жетсулықтардың беті ашық, еңселері биік, Алматы облысы ел құты. Агроөнеркәсіп кешені республика халқының азық-түлікке сұранысының 17-18% жауып отыр. Аграрлық салада арқа сүйерлік аймақ. 2019 жылы 1,5 миллион тонна астық бастырды, 525 мың тонна қант қызылшасы жиналды, 316 мың тонна майлы дақылдар, 780 мың тонна картоп, 1 163 мың тонна көкөніс пен бақша өнімдері жиналды. Өңдеу сақтау сіде талабы дөсінде. Мәселен аптада Алма Мастер Филд қоймасы ашылды. Заманауи тоңазытқыш кешені 12 ай бойы жемістерді балғын күйінде сапалы сақтайды. Заманауи кешен жылына 3,5 мың тоннадан астам жемісті сапалы күйде сақтауға қауқарлы. Мұндағы 18 камера реттелетін газ қондырғыларымен жабдықталған. Айта кетек, Алма Мастер Филд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сәтті жүзеге асқан бірнеше жобасы бар. Оның бірі 500 гектар аумақты қамтитын интенсивті бақ жобасы мен жемісті сақтау қоймасы. Бізде ауданда 20 қойма бар, осы Алматы жемісті қоймасы сияқты. 6500 гектар бақтарымыз бар, оның ішінде 1500 гектар бақтарымыз интенсивті технология бойынша өсіріледі. Жалпы кешен газдың қысымы мен ылғалдылығын бақылап отыратын голландық құрылғымен жабдықталған. Қондырғы жемістерді шырынды және балғын етіп сақтауға мүмкіндік береді. Заманауи тоңазытқыш кешені Аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамының есебінен қаржыландырылған. Проект реализован в рамках развития программ. Жоба агроөнеркәсіпті дамыту мақсатында жүзеге асырылды. Бұған ауыл шаруашылығы министрлігі қолдау көрсетті. Сондай-ақ, аграрлық несие корпорациясының несие беруімен жүзеге асырылды. Жалпы жобаға 6,5 миллиард теңге жұмсалды. Оның 4,5%-ын аграрлық несие корпорациясы қаржыландырады. Қалған қаржы Алма Мастер Филд компаниясының жеке екі инвесторының қаражаты. Алдағы уақытта компания интенсивті бақ аумағын 1000 гектарға ұлғайтуды жоспарлап отыр. Сондай-ақ 50 мың тонналық жеміс қоймасында салу жоспарда бар. Жоспар іске асса, компания ел халқын жыл сайын қол жетімді бағада сапалы алмамен қамтамасыз етеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Жалпы жетісулықтардың аграрлық саладағы жетістіктеріне президент Қасым-Жомарт Тоқаев қанық. Естеріңізде болса, биыл мамырдың басында келіп, жұмыстарды көріп, риза кейіп танытып кеткен еді. Негіз бар. Осыдан 5 жыл бұрын Алматы облысының ауыл шаруашылық саласындағы жалпы өнім ауқымы 360 миллиард тенге болатын. 2019 жылы 850 миллиард тенгеден асты. Аймақта 50 мың тоннадан аса ақ қант өндірілді. Жамбыл мен Алагөл аудандарында экспорт әлеуетті ет комбинаттары іске қосылды. Шетелге ірі қара мен жылқы еті экспорттала бастады. Тағысын тағы. Еңбек бағалануы мен құнды. Ел президентінің өз ұстанымы. Билікке келе айтқан ет. Тиісінше апта басында Талдықорғанға кезекті алғысы жетті. Алматы облыс әкімінің орынбасары аграрлық сала жетекшісі Серікжан Бескемпіровке жолдапты. Серікжан Ислямұлы бұл қызметті 8 жылдан бері үздіксіз атқарып келеді. Аймақты дамытуда Амандық Баталыптың сенімді серігі. Агроөнеркәсіп кешенін өркендетуге қосқан үлесі зор. Таяуда Асқаралы 60 жасқа келді. Атаулы датаға орай облыс әкімі ұсынысымен Қазақстан Республикасы президентінің алғысымен марапатталды. Серікжан Ислямұлы Бескемпіров, сіз Алматы облысында басшы лауазымда қызмет атқарып, аймақтың ауыл шаруашылығы саласында жоғары көрсеткішке жетуіңізге қомақты үлес қостыңыз. Қазірде облыс әкімінің орынбасары ретінде агроөнеркәсіп кешенінен дамытуға, инвестициялар тартуға тікелей басшылық жасап келесіз. Жетісу өңірінің әлеуметтік экономикалық өркендеуіне сіңірген елеулі еңбегіңіз үшін сізге алғысымды білдіріп, зор денсаулық, отбасыңызға бақ береке тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Благодарности. Просто такая благодарность. А есть
көз белгісімен. Золотой барс. Ауыл шаруашылығына қатысты және бір жаңалық таяуда ел ішіне Қазақстан Республикасы парламенті қос палатасының бір топ депутаттары келіп қайтқаны мәлім. Алматы облысының бірқатар аудандарын аралады, әлеуметтік экономикалық ахуалды саралады. Жалпы аймақ беталысына қуанып кеткентін. Айтпағымыз ауыл аймақты аралағанда бірқатар проблемаларды да түрте кетіпті. Қолдарынан келсе, шешуге септеспек. Мәселен, Нұрсұлтанға барып, жұмысына қайта кіріскен сенатор Нұртөре Жүсіп, жайылым жерлер жетіспеушілігі проблемасына араласқысы бар көрінеді. Кезінде жер жекешелендірген кезде жайылымдық жерлердің көбісі қалада тұратын азаматтар алып алған. Ол жер игерілмейді, қаралмайды пәлен жылдан бері. Ал ауыл тұрғындарының мал жаятын жері тарылған. Сондықтан да ол ауыл тұрғындарының айтып отырғаны, сол ауылдың шекті бір радиусты мөлшеріндегі малды жаятын жерді сол елді мекен тұрғындарының меншігіне етіп беру туралы. Сондықтан бұл жер қатынастары мәселелеріне байланысты тиісті депутаттық сауалнамалар жасалады. Аптада аудан қала әкімдерінің қорытынды есептік жиындары басталды. Көш басында Қапшағай. Қала әкімі Талғат Қайнарбековтің ақпарынша 2019 жылы негізгі капиталға 33,8 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Өнеркәсіп өңдеу көлемі 75,5 миллиард теңгені құраған. Қапшағай қуатты да шуақты қала. 2019 жылы 100 мегаваттық Эневерс күн қуат станциясы ашылды. Самұрық Green Energy атты 416 киловаттық күн электр станциясы мен Кербұлақ атты 2 жел электр станцияларының құрылысы және аяқталды. Ауыл шаруашылығында 16,9 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Шенгелдіде 70 басқа арналған бордақылау алаңы ашылды. Сыбаға арқылы ірі қара саны артты. Маревен Фуд кеспе зауыты қосымша 4-ші желісін іске қосты. CD компания серіктестігі жеміс өңдеу желісін іске қосты. Тағысын тағы инвестициялық жобалар есебінен әрі кәсіпорындар кеңеюі нәтижесінде 300 жұмыс орны құрылды. 2020 жылғы жоспарлар да ауқымды. Жалпы қуаттылығы 50 мегаватт құрайтын Solar Power Қапшағай мекемесі күн электростанциясының құрылысын басталды. Жобаның құны 15 миллиард теңге. Біз жерін бөліп бердік. Қазіргі таңда олар жер жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұның жоспары енгізу мерзімі 4.90.2020 жылға қойып отырды. Келесі жобамыз жалпы қуаттылығы 3 мегаватт құрайтын технобазальт жауапкершілігі серіктестігінің күл электростанциясының құрылысы. Келесі жобамыз қуаттылығы 320 мың шаршы метрлік блоктарды шығару бойынша қазақстандық үй құрылыс комбинаты. Қалада шағын және орта бизнес субъектісінің 4202 бірлігі бар. Белсенді жұмыспен қамтылған тұрғындарының 52% дәл осы саладан күнкөріс көзін тапқан. Өткен жылы бұл саладан 15 миллиард теңгеден аса салық түсіпті. Сала дамуына бизнестің жол картасы 2020 арқау. 2020 жылы ашылатын және кеңейетін бизнес объектілерінің саны 70-ке жуық. Қала көлімен құтты. 2019 жылы 800 мың адам тынығыпты. Кездесуде әкім тұрғын үй коммуналдық білім денсаулық салаларына да жіті тоқталды. Биыл Қапшағай қаласының негізі қаланғанына 50 жыл толады. Әкім қала тұрғындарын жарты ғасырлық мерейтойды жақсы жетістіктермен қарсы алуға шақырды. Ескелділіктер де өткенді қорытып жаңа межелер белгіледі. 2020 жылы іске асырмақ 10-нан аса инвестициялық жобалары бар. Бұл қатарда асфальт бетон және құрғақ қоспалар зауыты, мал бордақы алаңы, сүт тауарлы фермасы, құс фермасы, бал цехы, сауықтыру кешені тағы басқалары бар. Бұл туралы аудан әкімі Рауан Рахымбековтің есептік баяндамасында айтылды. Кәмшат Мұхамеджан тыңдап қайтты. Есептік кездесу бүгінге дейін 11 ауылдық округ 33 елді мекенде өткізіліпті. Бұл соңғы қорытынды жиын. Рауан Рахымбеков халықты көп тостырмады, бірден атқарылған жұмыстарды тізді. Өткен жылғы басты жетістік ауыл шаруашылығында 12 айда салада 35 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті. Әсіресе қант қызылшасын өсіруде еңбектері ерен. 150 шаруа қожалық айналысады, 128 мың тонна тәтті түбір жинады. Озықтардың бірі Дүйсенбінов шаруа қожалығы. Енді былтыр мысалы 280 гектар болса, биыл енді 300 гектарға шейін ұлғайтып. Соның арқасында биыл қант зауытына 18200 тонна өткіздік. Гектарынан 644 центнер шықты орташа алғанда.
Құрылыста да жағымды жаңалықтар бар. 2019 жылы жалпы ауқымы 11 миллиард 14 миллион теңгеге жетіпті. Өсім алдыңғы жылмен салыстырғанда 3 есеге ұлғайған. Қарабұлақта бүгінде 60 пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Екі ауылға су құбыры тартылды. 24 елді мекенде ауыл аралық, ауыл ішілік жолдар жасалды. Енді алдағы жоспарға көшсек. Биыл көп күткен Қарабұлақтағы орталық аурухананың күндізгі бөлімі күрделі жөндеуден өтеді. Көкжазық ауылында 30 орындық сауықтыру кешені салынады. Ал білім саласында... Қазіргі таңда Абай ауылында 180 орындық шағын орталығы бар мектеп салынуда. Байысов ауылындағы Рустембеков орта мектебінің күрделі жөндеу жұмыстарын 8 миллион теңгеге жобалық сметалық құжаттама әзірленіп, сараптаманың 10 қорытындысы алынды. Қаратал ауылындағы Қаратал орта мектебін күрделі жөндеу жұмыстарына жобалық сметалық құжаттама 13 миллион теңгеге әзірленіп, сараптамадан шығуды. Есептік кезеңнің қорытындысы жаман емес десе де, ескерділіктерді әлі де болса, атқарылуы тиіс біраз жұмыстар күтіп тұр. Өнеркәсіпте өнім өңдеуді, жеке инвесторлар үлесін арттыру, жылыжай жұмысын жолға қою керек. Өткен 12 айдағы кемшіл тұстарды жиынға қатысқан Сұлтан Дүйсенбинов айтып өтті. Бірақ негізінде ескелді ауданында мынау Талдықорғанға жақын, облыс орталығымызға жақын, сондықтан жаңағы кішкене айтып кеттік, осы жылыжайдың мәселесін көтеру керек деп. Аудан халқын қуантқан тағы бір жаңалық, биыл Ескелдіде жаңа жұмыс орындары көптеп ашылады. Оған қолға алынбақ 5 инвест жоба негіз. Алғашқысы Шажа өзеніндегі ГЕС 2 құрылысы. Жоспар бойынша биыл аяқталуы тиіс. Жоба құны 9,3 миллиард теңге, қуаты 25,8 мегаватт. Бұдан бөлек 2020 жылы асфальт бетон зауыты және сүт тауарлы фермасы іске қосылмақ. Ал тұрғылықты халықты алаңдатқан мәселелерді Рауан Рақымбеков округтегі кездесуінде жазып алыпты. Күн бұрын Қарабұлақта және бір қоғамдық қабылдау өткізіпті. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Үкімет әлеуметтік саладағы заңнаманың жоқ жітігін түгендеуі керек. Аптада президент осылай деп кейеді. Биыл 1 қаңтардан бастап атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматы енгізілді, олқылықтар жойылды. Негізгі мақсат көпбалалы отбасына жүйелі қолдау көрсету болып отыр. Бірақ әлі күнге дейін нақты ұстаным жоқ. Жағдайдың ыңғайына қарай жүріп келе жатырмыз. Үкімет әлеуметтік саладағы заңнаманың жоқ жітігін тез түгендеуі керек деді. Баста уақытылы әрі толық қаржыландырылсын. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент және осындай талап қойды. Азаматтарды кәсіпкерлікке баулуда жол ашар бағдарлама. Соңғы 3 жылда республика бойынша 90 мыңға жуық адам бизнес жобасын ұсыныпты. Бірақ соның 3-тен 1-не ғана қаржы берілген. Осы бағдарламаны уақытылы әрі толық қаржыландыруды қамтамасыз ету қажет деп тапсырма берді. Бизнес бастау жемісті жүзеге асып жатқан аймақтың бірі Алматы облысы. Бағдарлама әлжуаз әлеуметті еңбекке талпындырып, қоғамды масылдықтан арылтуға септігімен құнды. Істің көзін тауып, кәсіп ашам дейтіндерді мемлекет қашанда қолдайтыны белгілі. Нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы соның айғағы. Аясында өткен жылы 4723 жетісулық бастау бизнес жобасында оқытылды. Оның 115-і көпбалалы отбасылар қатарынан, 21-і 34,5 миллион теңге көлемінде шағын несие алыпты. Тағы 1187 көпбалалы ана үшін жұмыс орны құрылған. Жалпы азаматтарды еңбекпен қамту шараларын жүйелі жүргізу, оны халыққа түсіндіру, насихаттау жұмыстары облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың тікелей бақылауында. 2020 жылдан бастап жаңа атаулы әлеуметтік көмектің ең басты мақсаты ол қабілетті азаматтардың барлығы жұмыс істейді. Сол кезде мемлекет тарапынан оған қолдау көрсетіліп, және атаулы әлеуметтік көмек төленетін болады. Егер де жұмыстан бас тартатын болса, онда сол жұмысқа қабілетті азамат қана емес, толықтай отбасы да атаулы әлеуметтік көмекті алмайтын болады. Серіктің қылғалам мен қағазды жанына серік етіп келе жатқанына 15 жылдан асыпты. Ең алғашқы туындыларын мектеп қабырғасында қағаз бетіне түсірген. Кейін әкесінің жанында жүріп, осы өнерге қызығушылығы оянады. Үйренсем, білсем деген талпынысы оны бейнелеу өнеріндегі жаңа бір бағытқа әкеледі.
Серіктің сурет салудағы ерекшелігі де осы. Әдеттегідей түрлі түсті қарындаш майлы бояуға жүгінбейді. Туындыны аэрографияның жаңа құрылғысы арқылы кескіндейді. Жаңа технологияны жетік меңгеруінің арқасында бүгінде еңбегіне сұраныс жоғары. Үйлердің қабырғасын алаңдардағы жазуға айына 7-8 тапсырыс қабылдап отыр. Мына қабырғалардағы туынды Серіктің кезекті шығармасы, өздеріңіз көріп тұрғандай, табиғат көрінісі деп аталады. Яғни туған жерінің табиғатын кескіндепті. Серіктің өзінен сұрап білсек. Серік, не салып жатсың? Қазір келесі көрініс қалды. Мына қаншама мен қанша уақыт кетеді саған? 2-3 күннен бастап 3-4 күн, бір апта әр жұмысқа байланысты әртүрлі кетеді. Арқарды салатын болсақ, мысалға қазір табиғат сыртындағы табиғатын бірінші саламын. Бірінші кейіпкерлерді, жануарларды ең соңынан салам. Қылғалам шеберінің талантын дамытып жолын ашқан бастау бизнес. Өткен жылы жобаға қатысып, арнайы курс арқылы кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп шығады. Кейін бағдарлама арқылы қаржылай қолдауға ие болған. Керек жарағын құрылғыларын сатып алып, қазіргі күні шағын кәсібін дөңгелетіп отыр. Бизнес жобасын өзі қорғады, бірге отырып жаңағы ай сайынға қанша бұл балада кіріс болады. Сол маркетингті талдай келе жаңағы ауданда бұндай бизнестің түрі болмағандықтан біз жаңағы айына шағып есептеп көрдік. Айына 80-100 мыңның табысын бірінші алғашқы бастамасында көрсетіп отырды. Кейін жаңағы грантты қорғауға барып 3 миллион грант ұтып келіп, қазір өзінің осы жұмысын жалғастыруда. Мемлекеттік бастаманың шарапатын көріп отырған тағы бір тұрғын Гүлнар Талдыбаева. Осыдан 4 ай бұрын жоба арқылы грант алып ауылынан шағын медициналық орталық ашыпты. Осы уақыт ішінде 8 мыңнан аса адам қабылдап үлгеріпті. Пайдасын шынымен де қазір халық көріп отыр. Бұрынғыдай ақхалаттылар көмегіне жүгінген елді мекен тұрғындары аудан орталығына сабылмайды. Кардиолог, терапевт сынды 4 маман қызмет көрсетеді. Ең алғаш осы кәсіпті бастағанда біраз ойланғанбыз, бірақ ауыл тұрғындары үшін қажеттілігін түсініп қолға алдық. Шағын болса да, қазір қызмет алушылар күн санап көбейіп жатыр. Тіпті кей күндері маман жетпей жатады. Енді мақсатымыз кеңейтсек дейміз, мамандар санында техникалық мүмкіндікті де. Бәрі жақсы, ана Жаркентке барып сабылып жүрмейміз, мына жерде жақсы болды бізге. Бүгін бірінші рет келдім. Панфилов ауданында жыл санап кәсіпкер болғысы келетіндер көбейген. Өткен жылы 269 жаркенттік кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренуге ниет білдіріпті. Оқу курстары арқылы білімдерін жетілдірген олардың 70-і бүгінде өз ісін дөңгелетіп отыр. Ал жалпы бастау бизнес жобасы елбасы бастамасымен 2017 жылы қолға алынған. Қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыру, тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған жоба әр өңірде жемісін беріп келеді. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетсу арнасы, арнайы апта үшін. Тірліктері көпке үлгі. Талдықорғанда атаулы әлеуметтік көмектен өздігімен бас тартып, талпынып тұрақты жұмыс тапқандар бар. Үкіметке масыл болмай, өз күндерін өздері көріп жатыр. Бүгінде айлық табыстары артып, кедейшілік шегінен шыққан. Қол жаятын бұрынғы күйлеріне шегінгілері жоқ. Мәдина Омарханова жалғыз бастана. Былтыр ақпан айынан бастап екі баласына атаулы әлеуметтік көмек алды. 4 айдан кейін еңбек бағдарламасы аясында арнайы оқу курсынан өтіп, мемлекеттен грант ұтып алды. 200 айлық есептік көрсеткіш, яғни 505 мың теңгеге маникюр жасайтын құрал жабдықтарын сатып алып, ісін дөңгелетті. Қазір Талдықорғандағы сән салонының бірінде жұмыс істейді. Айлық табысы 150 мыңға жуықтайды. Сондықтан ол атаулы әлеуметтік көмектен бас тартты. Ұшай оқыдым оқыды. Грант алып осы жұмыспен, жұмысқа қажет нәрселерімді алып осы жұмысымды ары қарай жалғастырып отырмын. Меніңше әрине өз өзіңе жұмыс жасаған дұрыс сияқты. Мемлекеттен ақша алып үйде отырғанға қарағанда өз өзіңе жұмыс жасап ары қарай көркейе бергің келеді, өз мақсаттарыма жеткім келеді. Саят Текетбаевты атаулы әлеуметтік арқылы тұрмысын реттеп, бұл көмектен бас тартқан. Үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азамат былтыр 42-те мемлекеттен төленетін жәрдемақыны тоқтатып, өз кәсібін ашуды жөн көрді. Бизнес бастау бағдарламасымен өзінің бизнес жобасын қорғап, есепті қызмет орталығын ашты. Қазір 4 адамды жұмыспен қамтып отыр. Талдықорған қаласында жұмыссыз жүрдім. Содан кейін осындай бағдарлама бар деген соң сол атамекенге барып, бір ай оқыдым. Көп бізге көмек болып жатыр. Ақырын-ақырын жұмысымыз жүріп жатыр. Рахмет мемлекетімізге.
Талдоранда былтыр 5329 адам атаулы әлеуметтік көмек алуға өтініш берген. Оның оны өз кәсібін ашып, атаулы әлеуметтік көмектен бас тартты. Әрқайсы мемлекеттік грант ұтып алған. Жалпы құны 5 миллион теңге. Сонымен қатар оларды жұмыспен қамту ісі де ілгерілді. Әлеуметтік жұмыс орындарына 20 адам кетті, мына қоғамдық жұмыс орындарына 93 адам кетті, қайта даярлау курстарына 220 адам жіберілді. Отбасы мүшелеріне жаңадан оқу бітірген жас балалар барларға мына жастар тәжірибесі арқылы 20 адам кетті. Сонымен қатар тұрақты жұмыспен былтырғы жылы бізде 320 адам қабылданып, қолдарына жолдама алып, тұрақты жұмысқа орналасты. Биылғы жаңа тәртіппен тағайындалатын атаулы әлеуметтік көмектің басты мақсаты жұмыспен қамту. Сондай-ақ былтыр бала қараумен үйде отырған ана 7 жасқа дейінгі балаға мемлекеттен жәрдемақы алатын. Қазір бұл 3 жасқа дейін ғана төленеді. Осы ретте оларды да жұмыспен қамту жеңілдіктері қарастырылған. Жаңа заңға ауысқандықтан бірталай отбасы аналары қиын жағдайға тап болып қалды. Біз осыны ескере отырып, ол кісілерді көпсін қоғамды жұмыстарға жіберіп жатырмыз, және жаңағыдай тұрақты жұмыстарға жіберіп жатырмыз, және сонымен қатар бізде қайта дайырлау курстарда басталады міне осы наурыз айында. Сонда тағы да осы қайта дайырлау курстарға мамандық алуға біз ол кісілерді тартып жатырмыз. Жаңартылған жүйемен тағайындалатын атаулы әлеуметтік көмекті жыл басынан бері 210 отбасы мүшесі тұрақты жұмыспен қамтылды. Оның дені қоғамдық жұмыстарға тартылған. Мамандардың айтуынша, бұл жұмыс әлі де жалғаспақ. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Опен Талдықорған облыс орталығында жаңа сервистік әкімдік ашылды. Заманауи кеңсе тұрғындарға жер қатынастары, сәулет құрылысы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және әлеуметтік бағдарламалар бойынша қызмет көрсетеді. Мақсаты ашықтық, қол жетімділік. Ашықтық, жариялылық, қолжетімділік. Намбылай тұрғындар шаһардың әр жерінде орналасқан бөлімдерді іздеп сабылмайды. Жаңа орталықта мемлекеттік қызмет көрсететін мекемелер бір жерде шоғырланған. Мұнда мамандар бір терезе арқылы құрылыс, сәулет, әлеуметтік қорғау, білім және коммуналдық шаруашылық сынды салалар бойынша қызмет көрсетпек. Күніне 200-ден аса азаматтарды қабылдайды. Негізінде бұл жерде ең соңғы жаңағы операциялық жаңа программалар орналастырылған, адамдарды кезек күтімі өте қысқа, мемлекет қызметкердің алдына барып отырып өздерінің сұрақ талаптарын қойып, бұл жердің басты қызметі мобильді түрде де қызмет жасай алады. 19 жылдың бәрін санайтын болсақ, біздің қалалық әкімдікке 7307 арыз талаптар түскен. Көбінесе 70% ол жер және пәтер мәселелері. Кеңсе қаладағы Абай көшесіндегі төкш бөлімі ғимаратының бірінші қабатында орналасқан. Жалпы ашық Талдықорған сервистік әкімшілігінің ашылуына бюджеттен 1,5 миллион теңге қаржы жұмсалған. Жоба сыбайлас жемқорлықпен күресуді, кәсіби қызметтің ашықтығын қамтамасыз етуді көздейді. Сонымен қатар тұрғындардың түйткілді мәселелерін шешуде орасан рөл атқармақ. Бұндай ашық алаңдар, ашық акимат Алматы облысында 5-шісі. Мына сыбайлас жемқорлық ол қайдан шығады? Ол келіп сұраныш жасаған адаммен жаңағы сол қағазды іске асырып атқан исполнитель жауапты адамның арасындағы қарым қатынасты біз жоққа шығаруымыз керек. Сонымен қатар аймақта Талдықорған адалдық алаңы жобалық кеңсесі іске қосылды. Жоба тұрмыстық жемқорлықты жою, мемлекеттік қызметтердің сапасын арттырумен қатар олардың халыққа қол жетімділігін қамтамасыз етуді көздейді. Бұл мекеме қалалық әкімдіктің бірінші қабатында орналасқан. Әмина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ұлт ұлылығын паш етер тарихи тағылымдық қадам. Елордада Абай тойы басталды. Ақынның 175 жылдығына арналған жалпы ұлттық іс-шаралар бастауы бұл. Елбасының ерекше ықыласы ел президентінің пәрменімен 500-ден аса әдеби, мәдени, ғылыми шаралар өткізу жоспарда. Жалпы ұлттық ұстаным бір: мерейтой той тойлатуымен емес, толғатуымен құнды болуы шарт.
Абай мұрасы таңға жайып әлем, тағылымдық тәлімдік құны зор. Өсет өнегесі қазақ қоғамының шамшырағы іспетті. Абайдың әлемін бір сағатты концертке сыйғызу қиын, десекте режиссерлар Жидебайдың бауырайында зередей әже мен Құнанбайдай әкенің тәрбиесін көрген бала Абайдың ұлттың данасына айналғанын көркем жеткізген. Біз айтатын білім заманына әлесу, ұлт болудың негізгі идеясы Абайда жатыр. Жылдар өткен сайын әр сөзінің мағынасы тереңдеп келеді. Мұны жиналған көрермен шапалақ ұрып, құптап қана отырды. Жан аямай кәсіп қыл, орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, болама дәулет нәсіп бол. Абайдың дүние танымын бүкіл ғақилаласы, қара сөздері, жырлары, әндерінің барлығын сол бір тұтас күйінде көрсеткіміз келді. Бала кезден бастадық. Жаңа өлең оқыған кезде, бала кезде, орта кезде, бұларда енді таза Абайдың портреттік бейнесін жасауға тырыспадық. Кешінше, сол ішкі суреткерлік дүниесі қазір 21-ші ғасырдағы көрерменге, жас ұрпаққа қалай әсер етті. Абайдың ұлағатының сыры неде, тағылымның сыры неде, кілті неде, сонымен іздедік. Абай адамзатты біріктіруші тұлға, сондықтан болар ауқымды шара Нұрсұлтанда өткенмен, оған республиканың бүкіл өнер ұжымдары атсалысқан. Дайындық өткен жылдың 90-нан басталды. 30-ға жуық режиссер, балетмейстер, суретші, сценаристі бірігіп, Абай айтпақшы теп-тегіс айналасы жұмыр концертті алып шықты. Біз ұйықтамай талмай, шаршауды қойып, күні-түні жұмыс істедік. Және де осында мыңға тарта актерлар, әртістер, балалар болды. Оларды жан тәсілім жұмыс істеді. Бұл бәріміздің Абай атамызға, елімізге көрсеткен перзенттік парызымыз деп есептейміз. Мерейтойдың ресми ашылу салтанатында сахнада қойылған қойылымдар да, айтылған әндер де Абайдың өсиет өнегесін жырлады. Ал сол сахнаға шыққан майталмандардың шығармашылық рөлінде Абайдың рөлі қандай? Сахна сыртында сұхбат алған ек. Көзімнің қарасы төлқұжатына айналған КСРО халық әртісі Әлібек Дінішевті сахна сыртындағы дайындық үстінде сөзге тарттық. Бүгінгі шымылдықты ашу салтанаты сыны да сыры да кетпеген әртістің өзіне бұйырған. Операм театре это была роль Айдара. Бірінші рет опера әншісі ретінде Жұбанов пен Хамидидің Абай операсында Айдардың рөлін сомдадым. Сол партиядан бері менің опера әншісі. Сол партиядан бері менің опера әншісі ретінде шығармашылығым басталды. Сондықтан бүгін мен үшін ерекше күн, ерекше толқыныс. Абайдың бүкіл қазақ білетін әнін орындағаным үшін қуаныштымын. Абайды сомдау кез келген актерге бұйыра бермейді. Оған тек сырт келбеттің ұқсас болуы жеткіліксіз. Болат Әбділманов 30 жасынан бері ұлы ақынды сомдап жүр. Актерлық шеберлігі шыңдалған сайын Абайды тануы да кеңейіп келеді. Мен 40 жасымдағы ойнаған Абай мен қазіргі 60 жасындағы ойнап жүрген Абайымды сездім екеу жер мен көкте. Өйткені Абай ол бір нәрсемен шектелмейді, бір шеңберде жоқ. Оны жыл өткен сайын мысалы Абайдың көптеген өлеңдері мысалы ол бүкіл адамгершілік, адамның бір-біріне деген сүйіспеншілігі, мейірбандығы, бірін-бірі аялау, құрметтеу. Мысалы жүректің көзі ашылса, хақтың түсер сәулесі, іштегі кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі. Биылғы жыл ерекше сүбелі жыл, өйткені біз Абайымызды қайтадан бір танып, оны қайтадан бір бүкіл адамзат баласының атынан сөйлететін Абай ретінде сезім жатырмыз. Абайдың ұрпағы десе елең ететініміз рас. Бүгінгі концертте Абайдың тұңғышы Ақылбайдың ұрпақтары бой көрсетті. Адалдыққа, мындай білімге ылғи бәріміз жоғары білім алдық. Бәріміз еңбек сүйдік, еңбекпен міне зейнетке де шықтық. Балаларым, немерелерім Абайдың өлеңдерін жатқа біледі. Абай мерейтойы аясында 560 іс-шара өтеді. Соның 24-і халықаралық, 21-і республикалық деңгейде. Ал қалған негізгі шаралар ақынның туған жерінде ұйымдастырылады. Ұлы Абайдың өсиетін бірінші кезекте жас ұрпақ білу керек. Сондықтан ұйымдастырылатын 500 шараның ішінде 160-ы білім беру саласына бағытталған. Биыл Абайдың шығыстағы музейі көшпелі түрде барлық Қазақстан жерін аралайды. Оның туған жері мен өскен жеріндегі қорымдар абаттандырылады. Ал Абай шығармалары әлемнің озық 10 тілінде сөйлейтін болады. Яхруджу сайядули сайди, джамихатун рахбатун
في السيد وهنالك سقر يترقب غفلة غين السغلاب. Бізде Абайдың қара сөздері мен поэмаларын қоспағанда 160-қа жоқ өлеңі 70-тен астам аудармасы сақталған. Соны түсініп оқуға әлде шамамыз жетпей жатқаны шындық. Бірақ дана Абайда әр ғасырдың ұрпағы өзіне темір қазық еткісі келеді. Абай көшбасшы болуға тырыспат айтсе де. Сол болашақ үшін бір ғана шөмшектей, бір ғана кірпіштей болса да, кесек қалап кетсем, армансызбын. Осылайша басқала еліміздің барлық өңірінде және шетелдерде жыл бойына өтетін мерекелік шараларды ресми түрде бастап берді. Мерейтой аясындағы негізгі шаралар жазда ақынның туған жерінде өтеді. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Ысырапшылдық керек емес. Ұлабайдың 175 жылдық мерейтойы ұлт тарихында даңғазалығымен емес, тағылымдық ролімен қалуы шарт. Үкімет отырысында ел президенті қайталай айтты. Шетелдік әртістерді шақырмауға, шектен тыс концерттер ұйымдастырмауға нұсқау берді. Абай атамыздың 175 жылдығына орай Алматы облысында да арнайы жоспар жасалғаны мәлім. Іс-шаралар санымен емес, сапасымен, мән-маңызымен ерекшеленеді, дейді Алматы облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының басшысы Мәрлен Көлбаев. Театрда Абайға арналған қойылымның дайындық жұмыстары басталып кетті. Осы ақпан айының 20-сында біз соның тұсаукесерін көрсетеміз. Және де осы Абайдың 175 жылдығына арнап біз бүгінгі күні Жетісу ақын жазушыларының мүшайрасын жариялап қойдық. Бүгінгі ақындар өздерінің арнауларын өткізіп атыр, қазір жинақталып атыр. Ол 1-ші наурызға шейін жинақталады. 1-ші наурыз бен 5-ші наурыз арасында жеңімпаздар анықталатын болады. Жүлде қоры 2,5 миллион теңге. Сосын жеңімпаздардың ең дұрыс деген арнауларын бәрін жинап, біз кәдімгідей Жетісу ақын жазушыларының атынан кітап басып шығарамыз. Және де бүгінгі Абай бейнесі деген кәсіби суретшілердің арасында жаңа байқау жарияланып отыр. Жеңімпаздардың бәрі анықталғаннан кейін біз осы наурыз айының 25-сінде Абай күнін өткізуді жоспарлап отырмыз. Сол кезде біз осы жеңімпаздардың суретшілердің суретін көрмесін, жаңа кітаптың тұсаукесерін және де осы жаңа Абайдың әндерін орындау кешін өткізіп, сол жерде марапаттайтын боламыз. Және де осы биыл сол Абайдың ескерткіші орнатылатын болады Талдықорған қаласында. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.